Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ онлайн курсымызды жалғастырамыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жиымдар. Мына оқулық бар болса, 7-ші бөлімде жиымдар туралы түсіндірілген. Бүгінгі көретін тақырыбымыз бір өлшемді жиымдар. One dimensional arrays. Жиымның орысшасы массив, ағылшынша array деп аталады. Барлығы бір тектес элементтерден құралып, бір атпен ғана аталатын реттелген мәліметтер жиым деп аталады. Мысал, егер де жиым не үшін керек деген сұрақ пайда болуы мүмкін. Егер де бірнеше элемент айнымалдар жариялайтын болсақ, олардың типтері бірдей болса, айтайық, өткенде біз 4 элемент, 5 элементтен 5 айнымалдар жариялап отқанымыз кездеріміз болған. A, B, C деп мысал. Олардың бәрін осылай жарияламай, бір жиымның өзіне сақтасақ болатын еді. Яғни бір жиым. Жиымның типі болады. Ана айнымалдарға ұқсағандай, олардың да типі, мысалы, integer болса, integer деп жариялаймыз. Есімін қойған кезде мыналармен тең болмау керек. Айтайық, E деп қоямыз. Одан соң мынандай квадратный қауыс қойылады, скобка. Ішіне оның өлшемі жазылады. Мысалы, 10 элемент десек, яғни бұның мағанасы E деген жиымымыз бар. Бүтін сандар жиымы деп аталады. Оның типі int болғандықтан оның өлшемі 10. Яғни 10 элемент қабылдай алады. 10 элементті өзінің ішінде сақтай алады. Егер жиым болмағанда, жиым болмағанда. Мына жерде біз 10 айнымалын жариялауымыз керек болатын. A, B, C, D, тағы басқа да. B, B деп барлық элементтерді 10 айнымалын жариялап отыруға тура келеді. Соларды осылай жариялап отырмай, массив арқылы жариялаған мақұл болады. Яғни массивті бір массив жариялап, оның өлшемін беріп, сол жерде жұмыс жасағанымыз оңайға түседі. Соның үшін бізге сондай кездері массив керек болатын, жиым керек болады бізге. Так, мына мысалды көрейік. Бұл жерде бүтін сандар сақтай алатын жиым. Оның өлшемі 7. Енді цикл арқылы мына жиымға 7 сан 0-ден бастап 7-ге дейінгі санды беріп жатырмыз. Яғни мына суретте көріп тұрғаныңыздай, 0-ші элементі 0 сан 1 2 3 4 6-ға дейін барады. Соны сақтап қоямыз. Одан соң экранға шыға сақта болады. Тағы бір айтатын нәрсеміз, жиым 0-ші элементтен бастайды индексіміз. Мысалы, мынау жиымыз А деген, оған 5 элемент сыйдыруға болады. Сан
бес сан енгізіңіз. Бірінші элементі бұл жиымның нөл болып есептеледі. Нөлден бастайды әрқашан жиымды. Нөлінші элементіне сан сақтаймын. Мына қолданушы енгізген санды нөлінші элементіне сақтаймын. Нөлден басталады себебі. Ал одан соң келесі бірінші элемент осылай кете береді. Міне осымен 5 элемент болды. 0-де бастап 4-ке дейін 5 элемент. 5-ке 5 деп жазсам, ол мынаған сыймай қалады, асып кетеді. Сондықтан сізге қате шығару мүмкін программа. Одан соң енгізген сандарымызды көретін болсақ, өздеріңіз білетіндей тек экранға шығара саласыз. 0-ден бастап. Осылай енгізген санымызды шығара саламыз. Тексеріп көрейік. Мына жерде точка запятая қалып кеткен деп ағылшылап айтып тұр. Аяқталу керек. Барлық командамыз сол қатардың өзінде. 5 сан енгізіңіз. Енді кезде соқсандарды қалай енгізе бересіз. Міне. Сосын енгізген сандарымызды шығарып тұр. Енді бұларды бұлай жеге-жеге енгізіп отырғаннан деп жазып отырған ыңғайсыз. Оның орнына цикл жазған оңайырақ қату бар. Мына жерде 5 рет жеке-жеке жазып отқаннан цикл жазған оңай. Яғни for цикл мысалы кез келген цикл жазсақ болады. Енді мен үйреніп қалғаным for цикл болады. 5 мына жер мынау менен тең болу керек. Себебі асып кетсе, ол мынаған сыймай қалады. 6 десем, 6-шы элементі жоқ бұның. Сөйтіп сыймай қалуы мүмкін. Сондықтан екеуі тең болу керек. Мына жерге айды қоя салам. Сонда бағанағымен бірдей болады. 0-ші, одан кейінгісі 1-ші, 2, 3, 4-ке дейін тоқтайды. 5 болған кезде аяқтап қалады. Мынау ай 5 болған кезде циклымыз аяқтайды да мына жерге бармайды. Келесі қатарға өтіп кетеді сонда. Ал шығарған кезде экранға қайтадан циклмен шығарсақ болады. Өйтіп қайта-қайта қайталап жазып отырмай, оны бір циклмен, мынандай циклмен шығарсақ болады. Мына жерге тек айды қоясыз. Мына айды мына жерге. Сонда 0-ден бастап 5-ке дейінгінің бәрін шығарып береді. Жаңа алдыңғы мысалда мына 74-те шығарған кезімізде барлық сандар тығылып қалды. Сондай болмасын десек, онда мына жерге handle десем де болады, жаңа қатардан шығарады. Тексеріп көрейік. Міне, 5 сан енгізіңіз. Мен кез келген сандарды баса-баса беремін мен. Міне одан кейін оны шығарып жатыр. Нәтижесі деп жазайық кейін. Шығарып жатқанда да біліп тұрсын.
не шығарып жатқанымызды. Нәтижесі. Әртүрлі сандар басып шығам, одан кейін нәтиже шықты. Енгізген сандарымыз. Бұл бір өлшемді массив деп аталады. Бір өлшемді жиым. Сосын өткен сабақта біз айтпай кеткен едім. Кездейсоқ сандар генераторы деген нәрсе бар. Кездейсоқ сандармен толтыруға болады. Кездейсоқ дегеніміз rand деген командамен жазылады. Rand. Оны сету үшін бізге srand stdlib деген библиотека керек болады. Мына жерде түсіндіріп өтілген. Осыны қолданып көрейік. Бұның жақсы жері, мысалы, мына жерде 5 сан енгізуді жаңа сұраған едім. Мен қолдан өзім клавиатурадан енгізіп отырдым. Пернетақтадан енгізіп отырғам. Сөйтіп отырғанның орнына кездейсоқ сандармен толтыруға болатын еді. Кездейсоқ. Мен үшін өзі сандарды, кездейсоқ сандарды толтырып береді. Яғни rand деп сөйлет жаңа көрсеткендей rand қандай сандарға дейін аралықты көрсету үшін мына жерге жазамыз. Мысалы 100-ге дейінгі сандар болса 0-ден бастап 100-ге дейінгі сандар кездейсоқ шығарады, толтырады мына жерге. Бұны rand деген сету үшін мына бізге библиотека керек болады. Бұл rand деген функциямыз қай библиотекада орналасқанын мына жерде шақыру керек сол библиотека. Он жаттаудың қажеті жоқ, оны интернеттен қарап алсаңыздар да болады. Қандай библиотека екен. Мына кітапта айтып өтілген stdlib деген. cstdlib. Lib деген library, соның ішінде мына бір функциямызға программа жазылған бізге. Соны қолдана берсек болады. Тексеріп көрейік. Бес сан енгізіңіз деді, өзі енгізіп тастады біз үшін. Одан кейін нәтижесін көріп жатырмыз, қандай сандар енгізілген. 41, 67, 34, 0 деген санда бар, 69. Әртүрлі сандар енгізілген. Енді қайтадан бассам, міне программаны өшірдім, сосын қайтадан жүргізсем, сол сандар қайтадан шығып тұра береді. 41, 67, 34, 0, 69. Себебі компьютердің миында осы нәрселер сақталып қалады. Біз компьютерді өшіріп жақсақ қана бұлар өшіп қалып, келесі жүргізгенімізде осы программаны өшіріп жақып болып қайтадан жүргізгенімізде басқа сандар шығады. Енді бізде басқа сандар шығару үшін біз қайта-қайта компьютерді қайталап өшіріп жағып отыра алмаймыз қой. Сондай болмасын десек, оның орнына өшіріп жағып отырудың орнына дайын оғанда функция қарастырылған. Дайын функциямыз. Яғни ctime деген бар. Srand деген функция бар. Ішіне time қойылады. Міне мына жерде қысқасы түсіндірілген. Міне оқулығыңызда мына бір функцияны да қою керекпіз. Srand деген. Яғни уақытқа қарап ол ауыстырып отырады. Srand time дегені time уақытқа қарап, мысалы секунд өтеді ғой. Әр секундта уақыт ауысқасын, ананы бұрынғы мәлімет өшіп, оның орнына басқа нәрсені енгізеді. Басқа сандарды енгізеді.
мынаны көшіреміз. Кез келген жерге қоя саламыз. SRAM 0. Енді бұны істету үшін де мына time деген мынаның ішінде жайластырмағанда өкінішке орай ол басқа библиотеканың ішінде тұр. Енді бұған да библиотека шақыру керекпіз жеке. Include time үшін бөлек мына бір time функциясы үшін бөлек программа жазылған жер библиотекасын шақырамыз. Оның библиотекасы есте тұрмайды, ол есте сақтаудың да қажеті жоқ. Оны интернеттен тауып ала бересіз. Міне CTime екен библиотекасының есімі. CTime. CTime деп жазамын. Сөйтіп жүргізіп көремін. Міне нәтиже 5 түрлі сандар шықты. Бағанағы сандардан басқаша 5, 30, 77, 35, 86, 66. Енді қайтадан тексеріп көрейік. Екінші рет жүргізіп көрейік. 57, 11 басқа сандар шығып кетті қайтадан. Тағы бір жүргізіп көрсек, әр жүргізгенде әр түрлі сандарды енгізіп отырады. 83, 95 міне өзгеріп кеткен. Иә, түсінікті болды. Міне, яғни қысқаша айтылғанда мынау сандардың ішін ауыстырып отыру үшін керек болады. Бізге уақытқа қарап өзгертіп отырады. Мынау кездейсоқ сандарды енгізетін функция, rand деген. Олардың библиотекасы мына rand-тікі stdlib, мына уақыт кіс time-тікі ctime деген мынау. Осындай ал. Қолдан сандарды енгізіп отырмай-ақ кездейсоқ сандармен толтыруға болады. Мен және бір айтып өтетін жерім, яғни мына оқулығымызда айтылған, егер де 20 десек, 100 десек, яғни 0-ден 100-ге дейін сандарды, кездейсоқ сандарды қабылдап отырады, шығарып отырады. 0-ді есепке алмауы керек болса, шартта бірден бастасын десеңіз, онда плюс бір деп жазамыз мына жерге. Плюс бір десек, онда бірден бастайды сандар. Яғни нөл шыққан кезде бірді қосып жібереді да. Сонда нөл деген сан есепке алмаймыз. Бірден 100-ге дейінгі сандар шығады сонда, бір қосу десек. Және бір айтатын нәрсеміз, егер де мынау ауысып жатса массивтің, мына неміздің жиымыздың өлшемі ауысып жатса, мысалы 10 деп кетсе, онда біз барлық циклдағы жазған мына өлшемдерімізді де ауыстырып шығу керекпіз ғой. 10 деп қайттың. Ал ондай циклдарымыз көп болса, оның бәрін ауыстырып отыру қиын. Оның орнына өйтіп отырмай, ауыстырып отырмай-ақ size деген өлшемі деген функциямыз бар. Сол туралы айтып кетейін. Size of деген міне. Яғни өлшемін көрсетеді. Біздің оқулығымызда, мына оқулығымыздың бас жағында типтердің өлшем айтылған жері бар еді. Міне. Чардікі мөлшері екен. Мөлшері 1 байт. Шортинг 2 байт. Интегер санымыз мына бүтін сандардікі 4 байт екен мөлшері. Лонг инт деген нәрсе бар, ол да 4 байт. Бул деген біз өткенде көргенбіз. 1 байт. Float 4 байт, double 8 байт. Басқа. Осыларды қалай шығарамыз? Мына мөлшерін көретін, мынандай көрсететін функциямыз бар. Size of деген.
Енді мен бүтін сан болса, жариялаған нәрсеміз бүтін сан болса, мысалы А деп жариялаған болсақ, А интегердің бүтін сандардың мөлшерін білмесем, егер жаттан білмейтін болсам, онда мен мына size of деген функция арқылы оның мөлшерін көріп еске түсірсем болады. Яғни мына жерге жаза салам соны, А мына бір жариялаған айнымалынды атын мынаның ішіне жазамын да, сөйтіп соның өлшемін көремін. Өлшеміміз мөлшер екен. Мөлшерін көремін. Міне 4 шықты тұр. Яғни бұның мағынасы интегердікі, мына бүтін сандардікі 4 екен. Осылай жазсаңыз да болады, немесе мына жерге интегер деп жазсаңыз да болады. Инт деп жазсаңыз болады. Өйтсеңіз де 4 шығады. Мынандай қылып жазсаңыз да 4. Интегердікі 4 деп жазады. Міне 4 шығып тұр. Иә. Дабл деп көрейік. Дабл түкі неше? Міне дабл түкі 8 шығып тұр. 8. Флот деген бар жаңа кітапта айтылғандай. Міне флот 4 деп көрейік. Сондай мекен көрейік. Флот. 4 беген шынымен де. 4 шығып тұр міне. Char деген бар сосын. Символдық тип. Міне 1 шығып тұр. Кітапта не деп қойыпты? Кітапта 1 деп қойып. Одан соң бул деген бар. Логикалық тип. Ол да 1. Оқулықта да 1 деп қойыпты. Яғни түсіндік. Енді бұның не қажеті бар? Бұның қажеті мына жерде сіздер циклды жазған кезде мынаны жеке жазып қойын көрініп тұру үшін. Мына жиымыздың өлшемін мына жерге жаза салсақ болатын еді 10 демей. Яғни size of деймін да, сөйтіп мынаның атын жазам. А десем, А десем, онда мына жердегі сан неше болып кетуі мүмкін? Бір интегеріміз. Бағана көрдік қой. Мына жерде. Бір интегеріміз. А деген кезде 4 шыққан. Міне 4 шығып тұр. Егер де мына жер 10 болса, онда А десек неше шығады? Көрейік. 40 шығып кетеді. Не үшін? Себебі мына бір жиымның ішінде 10 дана интегер бар. 10 қана бар десек болады. Бөлме бар. 10 бөлме бар. Барлығы бүтін сандар. 10 әрқайсысы 4 болса, сонда 10-ы 40 болады ғой. Енді мен мына жерде мынаны сонда нешеге бөлім керек? 10 болса 10-ға бөлім керек қой. Енді мен размерін алдын ала білмейтін болсам, жаңағыдай ауыстырып отыратын болсам, онда оның да шешімі бір. Яғни 4-ке бөлім керек еді ғой мына жерде. 4-ке бөлім керек, сонда 10 шығады. Яғни мына жерде 10 жазбай ақ мынандай қылып жазсақ болады. Оның үшін мынаны білу керекпіз, мынаның мөлшерін, интегер, бүтін сандардың мөлшері 4 екенін және мен мына жақтан біліп қойдым ғой. Егер де оны да қолданғыңыз келмесе, одан да оңай жолы бар.
төрт деп жазбай ақ бірінші элементін бір элементінің мына жиынның бір элементінің мөлшерін мына жерде бөлем соған, яғни төрт шығады бір элементін. Бір элементінің мөлшері дегені мысалы а нөлі бой деймін, а нөлі бой болсақ төрт шығады. Яғни мына мысалды көрейік, а нөлі бой десем мынаның бір элементін алады, мына жиынның бір элементін, соның мөлшерін шығарады. Мына жерде төрт шығу керек қой, көрейік тексер төрт шыға ма. Міне төрт шығып тұр. Ал егер құр а десек бүкіл элементін алады да онда қырық шығады. Яғни мына жерде соған бөлсем сонда төртке бөледі, он болады сонда. Түсінікті ғой. Сонда он элементті алады, он элементті мына бір жиынға сақтап шығады. Міне он элементті сақтап шықты. Енді сол нәрсені мынаны көшірем мына жаққа да. Мен себебі алдын ала он екенін білмейтін болсам онда былай жаза саламын. Сонда мен мынаны ауыстырған кезімде анау да соған жараса ауыса береді. Бес болған, бес болып кетсе массивіміз, бес болса жиынымыз, бес болып кетсе онда мына жерде де бес болады. Сол тексеріп көрейік. Міне бес болса бес болып шығады, жиырма болса мына жерде де жиырма болып келеді. Өзі автомат түрде бұл да жиырмаға айланады. Сонда өзгеріп отыр, өзгертіп отырмаймын да сонда мен мына жердегі сандарды ауыстырып отырмаймын. Жиырма болса ол жерде де жиырма шығып тұр нәтижесі, жиырма түрлі сандар. Түсінікті бол, сай жоқ деген түсіндіңіздер деп ойлаймын. Так, бүгінгі мысалдарды көрейік. Мына мысалдарды істеп шығайық. Кездейсоқ сандарға толтырылған өлшемі 20 болған жиынның ең кіші элементін табатын программа жазыңыз дейді. Бірінші кездейсоқ сандарға толтырамыз, одан соң ең кішісін табамыз, соның ішінде сандарды. Яғни мына жерде жаңағыды толтырған едік, осыны көшіре салайын. Жиырма элемент деген міне, міне жиырма бұл деген мына жерде тұр дайын. Жиырма бес сан енгіз деген сөз керек жоқ маған. Жиырма әртүрлі сандарды енгізеді. А одан соң мен солардың ішіндегі кішкене санды табуым керек. Кішкене санды қалай табамыз? Оның үшін мен мына жерде бір айнымал жариялаймын. Айнымалын жариялаймын, мин деп жариялаймын. Минимальный сан, минимальный нөл болып тұрсын баста. Жоқ, минимальный мына жерде мин тең бірінші элементті енгізіп қояйын. Не болып жатыр мына жерде? Бірінші кездейсоқ 20 түрлі санды енгізеді мына бір жиынның ішіне, бүтін сандарды, бүтін кездейсоқ әртүрлі сандарды енгізеді. Одан соң мен бірінші элементін сол жиынның ішінде сандар толып тұрады ғой, содан кейін толып тұрғасын бірінші элементін аламын. Соның бірінші элементін білмеймін ғой алдын ала қандай сан екен, не болса да соны мынаға минға сақтаймын, миннің ішіне. А одан соң циклда, келесі циклда кішкене санды іздеймін, минимальный санды.
минимальный сан үлкен болса, А-ға ай беру керек. Айдан үлкен болса, онда минимум А ай болсын. Болды. Одан соң нәтижесін шығарамын жерде. Минимум 10 не жазамыз? Тексеріп көрейік. Тексеріп көру үшін бірінші сандарды экранға шығаруым керек мен. Сөйтіп соның ішінде кішкентайын шығарған көзім жету керек, кішкентайын тапқан, таппаған. Онда мына жерде экранға да шығарайық. Кездейсоқ сандарды толтырған экранға шығарайық, мына бір жиынға кездейсоқ 20 санды толтырады, соны экранға шығарайық. Қандай сандар олар? Соны көру үшін қандай сандар екен. Cout. Мынандай қылып қояйық. Жаңа жолдан емес, бір қатарда тұрсын бәрі. Ал одан соң минимальныйын, соның ішіндегі мынадардың ішіндегі ең кішісін экранға шығарады. Мына жерге жаңа беттен дейік, жаңа қатардан деп жазайық. 76. Міне, көріп тұрсыңдар. 24, 22, 60, барлық сандарды енгізген, ішінде 3 деген ең кішкентай сан бар мына жерде. Міне, 3 тұр. Минимум сол 3 екенін тауып тұр бізге. Дұрыс шықты. Яғни не болып жатыр? Бір түсіндіріп өтіп кетейін. Мына жерде жарияладық. Жиым жарияладық. 20 элементі бар. Мөлшері 20. Одан соң кездейсоқ сандармен толтырдық оны. 20 түрлі сандармен. Одан соң бірінші элементін алдым. Минға сақтадым. Минимумға бірінші элементін. Оның не керегі бар деген сұрақ пайда болуы мүмкін. Егер де бұны бірінші элементін сақтамасам, минда ол 0 болып тұрса, ал біз мына кездейсоқ сандарды енгізген кезде, ол кездейсоқ сандардың ішінде 0 болмай қалса мысалы, онда минимум санымыз мынаны жазбаған кезде 0 шығып тұрады. Себебі 0-ден кіші сан жоқ мынаның ішінде. Ең кішісі 0 болып тұрады. Ал негізінде 0 деген санымыз массивтің ішінде жоқ. Бірақ жауап 0 шығып тұрады. Ол қате болады. Сондай болмасын десек, онда бірінші элементін былай сақтаймын. Одан соң минді кішкентай санды іздеймін. Яғни мына жерде тексеріп өтейік. Мин деп жариялаймын. Сөйтіп сол минді экранға шығарайын. Мыналарды өшіріп тұрайын. Түсінікті болу үшін. Міне ештеңе енгізбей, мына мин деген бүтін санды, бүтін айнымалын жарияладым. Ал одан соң ештеңе енгізбей соған экранға шығара салсам, ішінде не бар екенін көрейін деп тексерсем, ішінде 0 шығып тұрады міне. Әрине сол 0 ең кіші сан болып есептеледі. Одан кішісі жоқ қой, мына жиынның ішінде де жоқ. Себебі біз бірден бастап отырмыз бұны. Бірден бастап 100-ге дейін сандарды, кездейсоқ сандарды енгізіп жатырмыз. Ең кішісі 0 болады. Ал ол жиынның ішінде болмаса, бірақ экранға 0 шығады тұрса, ол қате болып есептеледі. Себебі жиында ондай сан жоқ қой. Ең кішісі шықпаған болады. Сондай қате болмау үшін мен бірінші элементін ала салдым. Бірінші элемент неше болса да соны сақтаймын миыңа. Ал одан кейін оны тексеремін. Бірінші элементіден де кіші сан бар ма деп, басқа қалғандардың ішінде бар болса соны сақтаймын.
миының ішіне. Сөйтіп барлығын қарастырып шығып, ең соңында жауабын шығарады. Міне, алты шықты, келесісінде ең кішісі алты екен, мына екінші элементі алты болып тұр. Енді жаңағы айтқан нәрсемді тексеріп көрейін. Мынаны сақтамасам, егер бірінші элементін сақтамасам, әшейін тексере салсам. Мынаны алып қояйын. Былай. Осыны сақтамай былай жасасам, онда жауап нөл шығу керек. Міне, көріп тұрғаныңыздай нөл шығып тұр, минимум нөл. Ал негізінде мына жерді көрсетіп қойды. Жиымның ішіндегі сандарды көрсетіп тұр. Оның ішінде нөл деген сан жоқ мүлдем. Бірақ сонда да ең кішісі нөл деп тұр. Міне, ол қате. Осы қате болмасын деп мен миыңға бірінші элементін, жиымның бірінші элементін сақтадым. Одан кейін жауап дұрыс шығады. Міне, мынада бір шықты, себебі жиынның ішінде мына бір деген сан тұр мынау. Ең кішісі бір деп тұр. Так, келесіне өтейік. Кездейсоқ сандарға толтырылған өлшемі 20 болған жиынның элементтерінің орташасын есептейтін программа жазыңыз. Яғни, дәл жаңағы мысалға ұқсайды, тек қана орташасын шығару керекпіз. Суммасын шығару керек деген мысал берсе де болатын еді. Так. 20 мына жерге орташасын шығару керек. Орта деп қояйын. Элементтерге толтырамыз. 20 түрлі сандарға толтырамыз. 100-ге дейінгі болмайды. Басқа санды 20-ға дейінгі сандармен толтырайық. Толтырдық. Мына мин деген керек емес енді бізге. Енді сол сандарды қосып, орташасы деген барлық сандарды қосып, сол санға бөлім керек. 20 болса 20-ға бөлім керек. Мынаған енгізіп жатқан кезде мына жерге қазір бізге скобка керек, мына фигурный скобка. Себебі екі нәрсені істеп жатам. Бір уақыттың өзінде әрі сандарға толтырып жатам, әрі орта деген айнымалыға сол сандарды қосып отырам. Орта тең орта. Ортаны нөл деп қояйын бастап. Қосу. А1. АI. Яғни. Осылай қосып отырам. Ал одан соң мына жерде экранға шығара салам. Бұл жерде емес. Мына жерде шығарып салады екенбіз. Орташасы. Орташасы. Орта бөлу неше? 20 бөлу. Егер мына жерде 20-ны ауыстырып жіберген кезде, мына 20-ны ауыстыруға ұмытып қаламын ғой. Есімнен шығып кетуі мүмкін. Сондай болмасын десек, онда мынаны көшіре салайын. Неше дайын тұр. Ол да автоматик түрде ауысып отырады сонда. Мына жерде 5 десем, 5-ке бөледі. Мынау да 5 болып қалады. Мына жерде 10 десем, мынау да автоматик түрде 10-ға айналады. 10-ға айналып кетеді. Орташасы осылай шығады. Бірінші сандарды шығарамыз. Одан соң орташасын шығарамыз. Тексеріп көрейік. Так, мына жерде 20 түрлі сандарды енгізген, кейбір сандар қайталанады, себебі сандар несі
шекарасы кішкентай болғандықтан 20 сан қайталай берген кезде қайталанып қалады кейбір сандарды. Орташасы неге тұр? 0 болып тұр. Бір жерде қате кетті. Так, ортаға сандарды қосты. Мына жерде бөліп жіберді бұл. Так, қандай қате кетті? Яғни мына жерде бірінші мынаған бөлді, одан кейін мынаған бөлді. Екі рет бөлініп отыр. Ал негізінде былай қою керекпіз. Не, енді дұрыс шықты. 10. Қайтадан жүргізіп көрейік. Әр негізінде өзгеріп отыр ма? Өзгеріп отыр міне. Енді 12 шықты. Түсіндіріп өтейін не болған. Жиым жарияладық. Өлшемі 20. Кейін айнымалы жарияладық. Орта деген 0-ді қойдық. Одан соң кездейсоқ сандармен толтырдық жиымды. 20-ға дейінгі сандарға толтырдық. Мына жерде 20-ға дейін бірден бастап деп қойыппыз. Міне бірден бастап 20-ға дейін сандарға кездейсоқ сандарға толтырып салдық жиынның ішін. Одан соң орта дегеніміз сол сандарды өзіне қосып жатты. Барлық сандарды, жаңа 20 санды, мына жиынның ішіндегі 20 түрлі санды өзіне қосып жатты әр қадамда. Оның керегі кейін бөлеміз қой. Бөлгенде орташа шығады. Кейін мына жерде экранға шығардық қандай сандар енгізілген жиымға кездейсоқ сандарды көрейік көзімізбен деп шын ба өтірік пе екенін көру үшін. Одан соң жаңағы орташамызды мына размеріне бөлдік. Не үшін мына жерде 10-ға бөлмей мынандай нәрсе жаздық десек, 20-ға бөлмей неге мынандай мынаны жаздық? Себебі мына жерде мынау өзгеріп жатқан кезде мынау да өзгеріп жатады автомат түрде. Мынау да өзгереді, мынау да өзгереді, мынау да өзгереді. Мен қолдан жазып отырмаймын, қайттан өзгертіп, мына жерді өзгертсем, мына жерде де өзгертуге тура келеді. Мына жерде де өзгертуге тура келеді, егер сан жазып қойған болсам. Мынаның орнына сан жазып қойсам, егер онда барлық мына өзгерген кезде мыналарды да өзгертіп жүруге тура келеді қолмен, қолдан. Дәл солай мына жерде де сан жазып қойсам, соны өзгертуім керек болып қалады. Себебі размер 5 десем, мысалы 5 сан, ал мына жерде мен санмен жазып қойған болсам, бағана бастапқыда 10 деп қойған болсам, онда ол қате болып кетеді. Орташасы да 10-ға бөліп жібереді, ол аз шыштан шығып, ол қате шығып кетеді. Яғни түсіндіре алдым деп ойлаймын сіздерге. Ойымды жеткізе алдым. Так, келесі есепке өтейік. Енгізілген санды алдын ала берілген жиынның ішінде бар жоқтығын іздейтін программа жазыңыз. Кездейсоқ сандарға толтырамыз тапсырмады бойынша. Кездейсоқ сандарға толтырамыз. Одан соң қолданушыдан сан енгіз дейміз бір санды. Сол сандың енгізген сан мына бір жиынның ішінде бар ма жоқ па соны тауып беру керек. Так, сан деп қояйын мына жерге. Бүтін сан. 20 түрлі сандар, кездейсоқ сандар. 20 түрлі емес. Жарайды, 20 түрлі. Одан соң. Пайдаланушыдан сан енгіз дейміз. Сан енгізуін сұраймыз. Сан енгіз. Ойыңа келген бір санды енгіз дейміз. Санды енгізеді. Одан соң іздейміз. Сол сан бар ма, жоқ па? Бар болса, бар деп шығарайық экранға.
if sun тең тең а ай болса, онда экранға жаз бар деп. Әйтпесе жоқ деп шығар. Әйтпесе дегеніміз else деген. Else cout қайтадан жоқ десек, онда қайта-қайта жоқты шығара беру мүмкін. Бар болса бар, жоқ болса мына жақта жоқ болу керек. Мынандай айнымалы жариялайық. Логикалық айнымалы. Бар жоқтығын анықтайтын. Бар деп қояйын да. False болсын. Жоқ деген мағынаны білдіреді. False десе. Егер мына жерде скобка ашамыз енді. Себебі екі нәрсе қарастырылып жатса, онда скобка керек болады. Яғни бар бар болса, онда бар деген мына бір айнымалымыз, логикалық айнымалымыз true-ге айлансын. True. Әйтпесе ол false болып тұра береді. Жоқ болып қалса, онда false болып тұра береді. Сөйтіп, мынадан соң тексереміз. If парымыз false болса, онда cout жоқ деп жазамыз. Болды. Осымен шығу керек. Тексеріп көрейік. Так, сан енгіз, мысалы 5 деген санды енгізейін, бар болып шықты. Мына бір сандар, енгізген сандарды экранға шығарып алып отырайық. Енгізген сандарды емес, енгізілген кездейсоқ сандарды мына жиынның ішіне кездейсоқ сандар енгізіліп жатыр мына жерде. Соны экранға шығарайық, шынымен де тауып жатыр ма, өтірік па, соны көру үшін. Онда тағы бір көше саламын да нәтижесі дегеннен кейін мына жерге экранға шығарайық. Cout ашылып тұрсын аралары, одан соң бар жоғын көрсетейік. Мысалы 6 десем, нәтижесі жоқ деп шықты. Мына жерде 6 жоқ шынымен де. Жаңа қатардан шықсын. Себебі ізіне жазылып кетіп жатырмын. Міне сан енгіз, 6 енгізем, қайтадан бар болып кетті. Екі рет бар деп жіберді. Себебі мына жерде 2-6 бар екен. Біреу екеу болып тұр. Сондықтан екі рет бар болды. Ол жақсы істеп тұр. Жоқ болып қалса, онда 0 енгізейін. 0 деген жоқ болады ғой. Міне жоқ.
шынымен де жоқ. Так, түсінікті ма? Бір түсіндіріп өтейін онда. Мына жерде біз жиым жарияладық. 20 өлшемі 20. Одан кейін сан деген бүтін сан айнымалын жарияладық. Мынау да жиымыста бүтін сандар жиымы. Одан соң мына логикалық айнымалы жарияладық. Бар деген false болып тұрады алғашқыда. Бұны логикалық оператор дегеніміз немесе true дегенді алады, немесе false деген. Яғни жалған ақиқат деген екі нәрсені алады да қабылдайды. Бұл осындай нәрсеге керек болатын. Одан соң кездейсоқ сандармен толтырдық жиынысты. 20-ға дейінгі, 1-ден 20-ға дейінгі сандармен толтыра салдық. Одан соң қолданушыдан, пайдаланушыдан сан енгізуін сұрадық. Сан енгізеді. Сөйтіп ол енгізілген сан мынаның ішіне сақталады. Сан деген айнымалының ішіне. Одан соң мына жерде не болып жатыр? Нәтижесін көріп жатырмыз. Жаңағы жиынның ішіне қандай сандар енгізілген. Кездейсоқ сандарымыз қандай болып тұрған, соны экранға шығарады. Одан соң қатарда мына жерде тексереміз. Жаңағы қолданушының енгізген санын жиынның ішінен іздейміз. Сондай сан бар болып қалса, онда бар деп шығарады. Екеуі бар болса, екі рет шығады. Екі рет бар деп. Үшеуі болса, үш рет шығады. Яғни біреуі болса, бір рет болса, бір сан болса, бір рет шығады. Ал сол кезде, сонымен қатар, мына скобканы ашудың себебі екі нәрсе болып жатқандықтан, бірден жерде бірден көп нәрсе болып жатса, онда мына скобка қоятынбыз. Сонда бар екенін жаздық, сөйтіп мына бар деген айнымалымызды, мына бір айнымалымызды енді шатастырмау үшін ана бір бар мен б деп қояйын салайын. Болмаса ана жерде бар деген сөз болып тұр, мына жерде де бар болып тұр, шатасып кетуі мүмкін адам. Міне бамыз true-ге айланды, true-ге, яғни бар екен дәлелдеп жатырмыз, true-ге айландырды, ақиқатқа айландырдық. Бар екен, бар болып мына бір жазу шықса, онда мынау да сонымен қатар true-ге айланатын бір айнымалымыз, логикалық айнымалымыз. Оның керегі мына соңында жоқ деген сөзді тексеру үшін. Егер де мына жерде жоқ болып қалса, онда экранға жоқ деп шығару керекпіз. Мынау ешқашан true болмайды, егер жоқ болып қалса. Себебі мынаның ішіне кірмейді, мына жер тең емес болып қалады. Сондықтан өзі алғашқыда false қой, жалған болып тұр ғой. Жалған болып тұра береді, ешқашан ақиқатқа ауыспайды, егер жоқ болса сан. Одан соң мына жерде тексереміз соны. Жалған ба? Жалған болып қалды ма сол тұрсында, сол күйінде? Мына неміз, бамыз. Логикалық операторымыз жалған болып қалды ма? Жалған болса, жалған болып қалған болса, онда экранға жоқ деп шығар деп айтамыз. Соның үшін ғана керек бізге мына логикалық оператор. Егер бар болып қалса, онда мынау ақиқатқа айланады жаңағы логикалық операторымыз. Сөйтіп экранға шығарған кезде мынаны бар шығарады дағы, мына жерге мына жоқ деген жазу шықпай қалады. Себебі мынау тексереді. Мынау жалған болып қалды ма логикалық оператор дейді. Жоқ, ол ақиқатқа ауысты деп айтады. Ақиқатқа ауысты, сондықтан мына жер істемей қалады, мына жер шықпай қалады. Так, түсінікті бол. Түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі мысалды қараймыз. Алдын ала берілген жиынның элементтерін өсу тәртібінде сорттайтын программа жазыңыз. Яғни жиынның сорттап шығу керекпіз. Элементтерін сорттап шығу керекпіз сандарын. Бірінші бұл жерде айтатын нәрсе, алдын ала берілген деген нәрсе бар. Енді кездейсоқ емес, алдын ала сан беріп қою керекпіз. Оны қалай істейміз? Алардың керек жоқ маған енді. Алдын ала бүтін сандарды беріп қоятын болсақ,
Онда былай жасалады. Мысалы, әртүрлі сандарды жаза саламын. Он бес, үш, минус бір де бар болды. Енді осыны экранға шығарайық. Мынау алдын ала беріп қою деген осы. Размерін жазсаңыз да болады, жазбасаңыз да болады. Себебі мына жерде неше санын енгізгенін білмеймін. Сондықтан мен размерін жазбадым. Өзі сол размерді қоя салады. Сол өлшемді қоя салады. Мына жерге қоя салады. Size of A бөлу бірінші элемент. Size of немесе 4-ке бөлем. Бағана айтқандай 4-ке бөлсеңіздер де дұрыс шығады. Integer 4 екенін білем. Ой, егер де integer-дің 4 екенін білмесеңдер, онда былай жазасыз бөлетін саныңызды. А-ның 0-ші элемент дейсіз, 1-ші элемент. Точка запятая. Келесі ай-ай. Экранға шығарғалы жатырмын. Тек мына сандарды экранға шығарсын. Жиымның элементтерін экранға шығару мақсатында жазып жатқаным. Бостық қалдырамыз. Шығарып көрейік. Міне, көріп тұрғаныңыздай, мына сандарды экранға шығарып жатыр. Осы сандар, яғни мына жиынның ішінде тұр. Алдын ала берілген деген осы нәрсе. Енді осыны сорттау керекпіз. Сорттау үшін мынаны тексереміз былай. Негізіндегі мақсат бұл жерде мынаны мынаумен салыстырамыз. Кіші болса ештеңе қылмаймыз. Одан кейінгімен салыстырамыз. Мына сан мынадан кіші болса тимейміз. Сөйтіп бәрін тексеріп шығамыз да, егер де мынау мынадан үлкен болып қалса, мына келесі саннан тексерген орындарын ауыстырамыз. Мынау нөл мына жерге өту керек, мынау мына жаққа өту керек. Одан кейін тағы тексереміз. Мына саннан үлкен болып қалса, нөліміз үлкен болады ғой. Онда орындарын ауыстырамыз. Минус бір мына жаққа өтеді, нөл мына жаққа өтеді. Келесі қатар, сөйтіп мына қатар біткесін, келесі қатарға өтеміз. Келесі қатар әрқайсысымен салысып шығады, сөйтіп орындарын ауыстырады, сөйтіп одан кейін мына қатар. Сонда ең соңында мына жерге келген кезде сортталған болады. Сортталған. Соны қалай жазамыз? Сол идеяны қалай жазамыз? Оның үшін бізге екі цикл керек болады. Біріншісі айдан бастайды. Ай тең 0. Ай кіші болады мына размерден. Екінші цикл. J-ден бастайды, яғни екінші элементін мына бір жерден бастау керек ол. Мынаумен салыстырады сол элементтерді. Мына жерден бастап барлығы мына бірінші элементпен салыстырады. Сонда екінші элементтен бастау үшін, мына жерден бастау үшін, онда мен мына жерге I плюс 1 деймін. Яғни мынадан бастап мынаған бірді қосып бара жатып.
Одан соң тексеремін. А-ның бірінші элемент, яғни нөлінші элементте басталады ғой. Яғни мынау бірінші элемент. Мынау келесіден үлкен ба? Келесісі J. J-ді қойсақ 0 қосу 1, 1 болады. Сонда мына жер болады. Істеп жатқан нәрсем, мынау I дегеніміз 0. Сонда мынадан үлкен ба деп тексереді орын. Солай болса, үлкен болса, онда орындарын ауыстыр деп айтамын. Так, орындарын ауыстыру үшін маған тағы бір элемент керек болатын, айнымалы керек болады. Онда мына жерге бүтір деп тұрып, тағы бір айнымалын жаза салайын. Мына деп қояйын мысалы. Қалай ауыстырамыз орындарын? Жылыштамыз. Егер мынау мынадан үлкен болса, онда Н-ға, мынау уақытыншалық Н-ға А-айды қояйын, сақтайын. Сосын А-айдың орнына IJ сақтайын. Сосын IJ-дің орындарына ауыстырып жатырмыз яғни. Енді сақтайын. Сонда мына екеуі ауысатын орындар. Егер N-ді жазбаған кезімде де, N-ді жарияламаған кезімде қолданбасам, тек қана мынаны көше салсам, мынаны жазып, көбісі солай істейді. Қателеседі сөйтіп. Оқушылар да солай, мұғалімдер де солай. Осылай жаза салсам, онда бұрынғы санды жоғалтып алып қоямын. Яғни мынаны мына жаққа көшірген кезде мына жер 2 болып қалады, мына жерде 2 болып қалады. Бұрынғы саным мына жоғалып қалады, мына 1 деген санды бір жерге сақтап тұруым керек уақытынша. Орындарын ауыстыруым керек болса. Мынаны уақытынша бір жерге сақтап қоюым керек. Соның үшін ғана мен N-ді мына жерде N деген айнымалын жариялап жатырмын. Мына 1-ді сол жаққа апарып тұрамын, көшіріп. Одан соң мынаны мына жаққа көшіремін де, сөйтіп мына жердегі 1-ді мына жаққа көшіремін. Сонда екеуінің орны ауысқан болады. Міне, соны істеп жатырмын мен. Орындарын ауыстыру үшін тікелей көшірсеңіз бұрынғы санды жоғалтып қоясыз. Тікелей көшірмей, соның үшін мына N-ға тастап тұрамыз. N-ға уақытынша тастаймыз. Бұрынғы санды жоғалтып алмау үшін тастап қоямыз, көшіріп аламыз. Одан соң мынаның орнына ананы көшіреміз, сен екінші элементті көшіреміз, мына екіні. Сөйтіп екінің орнына, мынау J дегеніміз екі ғой, екінің орнына мына 1-ді N-нен аламыз. N-ге сақтап тұрып едік қой бағана 1-ді. Сонда екеуінің орны ауысқан болады. Мына жерге 2 келіп отыр, мына жаққа 1 болды. Ал мына жағдайда мынау үлкен болса ғана ауыстырады. Яғни мына жерде мынау мынадан үлкен емес, сондықтан бұл жерде ауыстырмайды. Ол мына жерге келген кезде ауысады мына. Мынау 1 0-ден үлкен ғой. Сондықтан екеуінің орны ауысады мына жерге. Мына жерге 0 келеді, мына жерге 1 келеді. Міне, осылайша біз орындарын ауыстырған боламыз. Ал мынау мына жерге ай қойғаным себебі неге нөлден бастамадым? Себебі өзімен өзі тексеріп қалады ол. Мынау мынадан кіші ма дейді. Тексеріп қалады ол. Қате ол, өзімен өзі тексерген. Не үшін? Өзімен өзі деп жатырмын. Мына нөл десек мына жерде. Мынау нөлінші элемент, яғни бір. Мынау да мына жерде нөл деп қойсам, нөлінші элемент, нөлден нөл өзімен өзі тексеріп жатқан болады. Бір бірден кіші ма? Жоқ, уақыт құртамыз ғой. Одан соң J келесіне өтеді, 0 болып тұрса 1-ге өтеді, кейін ғана мынаны қарайды. Содан кейін ғана. Біз сол нәрсені не қылу үшін, дұрыстау үшін мына жерге ай қоя салдым. Мына 0 қосу 1 болады сонда келесі. Одан кейін қатарда біріншісіне тимейміз сонда, қайтадан бастан бастамаймыз. Себебі мына жер 0 болса, мен не айтайын деп жатырмын өзі, мына жер 0 болса мына бір рет ауыстырып шыққан кезімізде мынау бітеді, аяқталды ғой. Ең соңына келіп J мына жер неше өлшемі, соған келіп аяқталған кезде мына жерде ай бірге айланады. Ай бірге айланса мынау J қайтадан нөлден бастайды. Басынан бастап бағана ауыстырған жағымыздан қарастырып шығады. Сорттаған жағымызды қайтадан қарастырып шыға береді. Құр қарастырып уақытымызды құртып отқанша мына жерге ай плюс 1 дегеніміз дұрыс болады. Оны кейін келіп түсінесіз өзіңіз.
практика жасап көрсеңіз, мына жерге нөл қойып көресіз. Одан кейін не айтып жатқанымды түсінесіз. Енді мына сотталды ма, шынымен сотталмады ма, соны тексеріп көрейік. Оның үшін мен мынаны көше саламын. Мына жерге жазамын. Мына жерде экранға шығарып жатырмыз ғой. Енгізілген сандарды. Не деп жазамын? Берілген сандар одан соң сортталған сандар деймін мына жерге. Сортталған сандар. Так, мына жерде точка запятая қалып кетті деп айтып жатыр. Міне, шынымен де точка запятая қалып кетті. Мына жақта да дәл солай точка запятая қалып кетті. Міне, көріп тұрғаныңыздай берілген сандарды не қылды? Одан кейін сорттап қойды. Минус бірден бастап 20-ға дейін. Ең үлкен 20 болып тұр. Істеп тұр, яғни барлығы дұрыс істеп тұр. Тек қана мына жерде жаңа қатардан баста деп айтпағанбыз. Мынаны жаңа қатардан деп айтайық. Міне көрейік енді. Міне берілген сандар шығып тұр. 1, 2, 3, 4, 15, 3, 9, 20, 0, минус 1. Одан кейін сортталған сандар. Соны сорттаған. Минус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 9, 15, 20. Істеп тұр. Так, келесі тапсырмамызды көрейік онда. Келесі екі жиымды бір жиымның ішіне көшіретін программаны жаздыңыз. Екі жиым жариялаймыз. Так, мына жерге дейін көшіре салайын. Екі бір қысқаша бір жиымдарды жазып қояйық. Екі, төрт, мына біреу болсын бірінші жиым. Екінші жиымыз алдын ала берілген жиымдарды жаза салайын. 3, 5, 7 болсын. Енді осыны үшінші жиымға сақтауым керек. Үшінші жиымды размерін, өлшемін 6 деп қояйын. Себебі мына жақта 3, мына жақта 3, мына жаққа 6 болады сонда. Енді мына екі жиымды мынаның ішіне тастау керекпіз. Сақтау керекпіз. Ай 0-ден бастап ай 3-ке дейін бағанағыдай сайз оф деген жазып отырмай ақ қысқаша мынандай қылып түсінікті, себебі мына жерде мынау 3-ге деген белгілі болып тұр ғой. 3-ін тастайық. Санның 0-ші элементінен бастап, мына 1-ден бастап 3-ші элементіне дейін А-ның сандарын толтырып шығам. Бай толтырып шығам. Одан кейін мынаны қайтадан көшіреміз. Бұны толтырып шығу керек одан кейін. Енді ол 3-ші элементтен басталады ғой. Себебі үшінші элементіне дейін, яғни 0, 1, 2 дегенге дейін тоқтайды, сақтайды мыналарды. 0, 1, 3-ден бастап, үшінші элементінен бастап, 6-шы элементіне дейін, санның 6-шы элементіне дейін бұны тастау керекпіз. Бірақ бұ 0-ден бастайды ғой. 0 мына жерде 3-ден бастап кетіп отыр. 3-ден бастай алмайды.
Онда не істейміз мына жерге? Минус 3 дейміз ба? Иә, минус 3 дейміз. Сонда баның мына 0-нен бастап, баның 0-нен бастайды, сонда 3 болған кезде 0-нен бастап мынаған соны 3-ші элементіне көшіреді. Сөйтіп. Мынау 4 болған кезде, ай 4 болған кезде 4 алу 1, бымыз 1 болады. 1 деген мынау 5-ті мынаққа мынаның 4-ші элементіне көшіреді сының. Сының 4-ші элементіне көшіреді. Одан соң ай 5 болған кезде 5 болған кезде 5 алу 3 дегеніміз 2 болады ғой. Б 0 1 2, яғни мына 7. 7-ні көшіреді мынаққа сының 5-ші элементіне көшіреді. Яғни 0-ден бастап 5-ке дейін 6 сан бар. Міне, өлшемі 6 болады. 6 болып қалған кезде ай тоқтайды мына циклымыз. Одан соң экранға шығарайық оны. Экранға циклмен шығарайық. Нөлден бастап 6-ға дейін экранға шығарып сайық. Cout S I постық қалдырайық азғантай. Себебі сандар тығылып қалмау үшін. Болды соны. Функциямыз. Мына main-ді жабамыз. Жүргізіп көрейік. Так, келесі. Міне, көшіріп жатыр. 1, 2, 4 көшірген, одан соң 3, 5, 7 міне. Ештеңе бұзылып кеткен жоқ. Бұл жерде қазір көрсетіп тұрған size of-ты жазғанымыз жоқ. Себебі жазсақ та болады, жазбасақ та болады. Бұның жаман жері жазбасақ, егер мынаның размері өлшен, мына 4-тің қасына мынан тағы бір дегенді қосып жатсам, мына жерде де ауыстыруым керек қолдан. Мынау да ауысып жатады, бәрін ауыстырып отыру керек. Егер size of-ты жазсаңыз, онда мынау ауысып жатқан кезде, мына жерде сан қосылып жатқан кезде, өлшемі үлкейіп жатқан кезде, мынау да автоматик түрде өлшемі үлкейіп жатады. Мынау да үлкейіп жатады, бәріне тиісті болады, бәрі жерге size of-ты жазсаңыз, бағанағы size of дегенде, мына бір нәрселерді жазып отырсаңыз, размерін, оның жақсы жері, мына жер ауысқан кезде, мына жер саны көбейген кезде, ол да көбейіп жатады мынау, соған жараса. Бірақ мынау қысқа мысал болғандықтан мен оны қолданған жоқ. Size of дегенді миыңызды ашытпай сіздердің жазбадым. Болмаса әлде әдемірек жақсырақ істесін десеңіз, сонда мынаны жазған мақұл болады, мынандай нәрселерді жазған мақұл болады. Себебі мына жерде жаңағы айтқанымдай 5 деген сандар қосылып кетіп кеңейіп жатса мыналар, мына жерде 8 болып кетсе мына жерде сыймай қалады тіпті. 4 элемент бар, мына жерде 4 элемент, 8 элемент болады. Сол кезде мына сыға сыймай қалады. Оның үшін мына жерде дұрыстап бәрін ауыстырып шығу керек. Жөн-жөнекей мына жерге де 8 деп жазуым керек. Мына жерге де 8 сықасы, сондай бір кемсіктер бар. Кемшіліктер бар, егер size болып жазбасаңыз. Бірақ біздің мысалда ол нәрсені айтылмаған. Мына жерде тек қана мынаны екеуін көшіруін сұраған. Сондықтан мен қысқаша осылай жасай салдым. Так. Тағы көз жіберейік. Мынаны қысқаша түсіндіріп кетейін, не болып жатқан. Мына жерде жарияладық айнымалыны, алдын ала берілген элементтері. Кейін B деген айнымалы жиым жарияладық. A менен B деген жиымдардың алдын ала сандар берілген элементтері. Одан кейін S деген жиым жарияладық. Оныкі алдын ала берілмеген, енді мақсадым А жиымдағы элементтерді сыға көшіремін. Міне мына жерде көшіп жатыр 0-ші элементінен бастап 3-ке дейін. 3-ке дейін дегенім себебі А-да 3 элемент бар. А жиымда 3-ақ элемент бар, сондықтан сол 3-ін сыға тастадым. Одан соң 3-ші элементінен бастап 3-ші индексінен бастап сыда, себебі бастапқы 3-іне толып қалды ғой. Келесі 3-ші элементтен бастайды да 6-шы элементіне дейін B-дағы нәрселерді тастап шығамын. B-дағы мына жиымның B жиымның элементтерін тастап шығамын. Сөйтіп мына жерде I минус 3 деген себебі мына жерде 3-ші элемент жоқ. Себебі мынау 0-ден бастап санағанда 0, 1, 2-де аяқталады. 3-ші элемент мына жерде ештеңе жоқ.
сондай болып қалмау, сол қате болмауы үшін мына жерде ай минус үш дедім, яғни б нөлден бастайды сол кезде. Мынау үш деген кезде үшті қоясыз, нөлден бастайды. Мынау нөл деген үшті көшіреді, келесісі бесті көрсетеді, жетіні көрсетеді, мынаның бәрін тастайды. Одан соң экранға шығарды, сонымен жұмыс жасап тұр. Міне бәрін көшірген дұрыс, бір екі үш төрт, бәрін мына екі жиынның элементтерін сыға көшірген. Соныменен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.